Жалғастырамыз. Оңтүстік Қазақстан облысының ауыл шаруашылық өнім өндірушілері елорда халқына арнап жәрмеңке ұйымдастырды. Жалпы сомасы 72 миллион теңге болатын 208 тоннаға жуық өнім әкелінген. Оның ішінде 40 тоннасы ет, 73 тоннасы көкөніс және 63 тонна бақша өнімдері. Ауыл шаруашылық өнімдері халыққа 15-30% арзан бағамен сатылды. Бұл жердің бір ерекшелігі, бұл жер ешқандай кәсіпкер жоқ, алып сатар жоқ. Таза сол өндірген өндірушілер, шаруа қожалықтары, өндірісті кооперативтер, солар өздерінің өндірген өнімдерін әкеп бүгін Астана халқына ұсынып отыр. Оңтүстіктің біріншіден жылы ауа райына әкеліп, оның ішіндегі жаңағы дәмдісімізді әкеліп осы Астана халықтарына көрсетіп, жаңағы ұсынып жатқан жағдайымыз бар. Ең экологически таза алмаларын, жүзімдерін, картошкаларын, өнеген жаңағы еттерін алып келіп отырмыз, ұсынып отырмыз.